Достар, біз қазір осындай пакеттің ішіне осындай разноцветный сулар қойдық. Біз қазір осы бір ойын ойнайтын боламыз. Ішінде үш мұздай су бар. Сол кімге түсетінін білмейміз әлі, сол кімге түседі екен. Сол бірінші сулифа жасаймыз да, кім ұтылады, сол тұрады да, біз кім ұтқан адам, сол ұтылған адамның басынан осы пакеттің біреуін алып, басына бүйтіп жаратын болады. Сөйтіп сол ойынды ойнайтын боламыз қазір. Бірінші сулифа жасаймыз. Сулифа. Амина ұтылды. Енді Зана екеуміз. Сулифа. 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 Амина екеуміз ұтылдық. Мынау екінші, мынау үшінші. Амина екеуміз Кімге ұрам? Екеуіне біреу біреуден ұрасың ғой. Қандай түс алдың? Мынандай. Аха, давай, кеттік. Бір, екі, Е, тұрмайды ғой, тұрмай ұрсай. бір. Кімге ұрасың? Ә, Қой, Заринадан бастайды. Бір, екі, үш. Бірақ ауырмайды екен. Екі. Ауырмайды. Бір, екі, үш. Мұздай ма? Жылы екен. Жылы екен. Енді Аминаға. Енді Аминаға ұрасың. Аминаны розовый цветтен Абай, ұратын боламын. абайлап ұр, абайлап ұр. Ой, Біз ойынды жалғастыратын боламыз. Аминаның басы ауырғаннан кейін біз бүйтіп пакетті жыртып құя саламыз. Давай, Кеттік Әсел Аминаға. бастайды. Үстіне, иә? Кән? Ыстық па? Иә. Кеттік, жалғастырамыз. Ал, қайттан Сулифа. Иә, Біз бірақ Әсел екеуміз бүйтіп ұрамыз да. Аминаға әшейін тұта саламыз. Қатты екен пакет. Ал, Амина шомылып алды. Сулифа. Амина. Амина тағы ұтылды. Сулифа. Вот. Зарина жеңді ма? Зарина, Амина ұрады. Жоқ, мен мынау Заринаны қырықтым. Бочкаға кіреді ғой қайшы, Амина? Иә. Сен ұтылдың ғой? Жоқ, мынаны қырықтым мен. А мен болсам мынау құдыққа түстім. Зарина онда екеуінің басына су құяды. Кеттік. Давай. Қандай түс алдың, Зарина? Мынандай жасылша. Аха, абайла бірақ. Әсел, қолыңмен жауып тұр басында. Бір, Жай, жай. Аха. екі. Дай бастан бір, екі, үш. Зарина, жырта салады екенбіз, иә? Пакет. Жоқ, жоқ. Жоқ, жырта салады екенбіз, анау қатты батады. Қатты батады. Қатты батпайды ғой. Батады, батады. Давай, Онда бір. тек жыртамыз, иә? Иә, бір, екі, үш. Ыстық су. Аха. Енді Аминаға, Аминаға. Аминаға. Аминаға розовый цвет. Аминаға розовый цвет, иә? Давай, Амина, көзін жұм. Екі, үш. Амина қорқытқан шығарсың. Ана суды ше, сразу қатты ашу керек. Қатты жырту керек та, сол кезде бірден ағады да суы. Былай ма? Қатты. Иә. Жай ағызбай. Кет, тағы Сулифа. Давай, Сулифа, Сулифа. Сулифа. Амина тағы ұтылды екеуіне. Енді Сулифа. Сулифа. Енді Так, Әсел, Әсел ұтты. Әсел екеуіне құяды. Ұрмаймыз, ұрмаймыз, ұрмаймыз. Жыртамыз дедік қой бағана. Жыртамыз. Сразу қатты жырт. О, аст жағынан, аст жағынан жыртамыз. Асты жағынан, астынан да. Мам, не үшін Заринаға? Не үшін мен Зарина, мұздай ма, жылы ма? Жылы екен. мен Жылы? мынау Зарина А, жоқ, мұздай екен. Біріншіде мұздай болып сезінді да, кейін жылы жылы болып сезінді. Амина, қандай түс таңдайсың сен? Үстіңе қандайын құйсың? Қандай түс таңдайсың? Көк па? Иә. Давай. Көк цвет әдемі екен, достар, қарасаңыздаршы. Өзіне құй, былай. Тағы да біреу бар. Амина, сен ұтылдың ғой? Мен саған құямын ғой. Жоқ, мен бағана мынаны Заринаны қырықтым ғой. Қырықтың ба? Майлы, мақұл. Бопты. Онда Әсел. Мен Онда. Амина, мен. Әселге, Әселге. Жырт. Екі қолмен жыртсай. Ой, су қайға кетті? Зарина, Амина бірінші рет жыртты. Бірінші рет құйып жатыр. Суы. Ыстық су ма? Маған Маған мұздай су түсті қазір. О, рахат болды ғой. Әй. Достар. Енді қайтадан Сулифа, достар. Сулифа. Бізде тағы Давай, да Сулифа. екі цветтен бар. Міне, осындай. Ба, қазір Амина жарған осындай көк цвет. Зарина, Әсел, болды, тастай сал. Бізде біреу ақ мынандай жасыл цвет қалды. Аха. Енді андай қара цвет қалды. Аха. Сулифа. Каша-маша. Каша-маша. Сулифа. Каша-маша. Қайтадан. Каша, каша, каша. Сулифа. Амина, Амина екеуіңді де ұтты. Да, Екеуіңе де су құяды. Бітті маған. Жырт, Амина, жырт. Жырт. Қатты жырт. Су қайда кетті? О, әні. Әсел мұз болып отыр. Мұз болып отқан жоқпын. Ыстық Әні, болып. Заринаға. Давай, жырт, Амина. Давай, давай, давай. Жыртылмай жатыр ма? Істеме. Ой, су қайда кетті? Ыстық су екен. Қызық болды ма, Амина? Енді Амина. Давай, отырыңдар, тағы Сулифа. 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 Қырықтым қайта. А, жоқ, каша, каша, каша. Сулифа. Ей, ей. Амина екеуміз ұттық. Амина екеуміз ұттық. Онда кім? Амина екеуміз Сулифа. Амина екеуің Сулифа. Сулифа. Амина ұтылды, мен бастаймын. Аха. Мен осындай сары цвет таңдайыншы. Қазір не болады сонда? Сосын мен Әселге бастаймын. Так. Жоқ, мен ұтамын, сен басынан ұрам. Ұрмайды, жыртады. Онда Зарина Әсел Аминаның басына төгеді да, кейін Амина Әселдің басына төгеді. Мен Иә. ұтқан жоқпын ба? Иә, сен ұттың ғой, сен Аминаның басына төгесің да. Давай, кеттік. Сразу жыртсай, сразу жыртсай. Жай емес, тез құйсай. Төгілді. Амина, мұздай ма, жылы ма? Сары ғой. Жылы. Жылы. Болды, онда енді Амина Әселдің басына құяды. Қандай цвет таңдайсың? Давай. Мен менікінде осындай сары цвет таңдапты. Аш, аш, аш. Пакетті аш. Жырт. О! Өзіңе шашылды ма? Өзіне шашты. Мұздай ма, жылы ма? А сен мұздай ма, жылы ма? Мұздай ма, жылы ма? Че-то жылы сияқты. Өйткені мен қолыма жылы болып ақты да. Ыстық па екен? Енді бізде екі су қалды. Давай, Сулифа ойнаңдар. Сулифа. Амина ұтылды бізді. Аха, енді екеу. Сулифа. Мен ұтылдым. Әсел бастайды. Әсел Зарина мен Аминаға құяды. А, Әсел мен ұрады, мен Аминаны ұрамын. Жоқ. Бағана Амина мен ұрғанда Амина Әселге төкті ғой. Мгм. Сөйтіп бастаймыз. Бастай берейік та, жалғастыр. Өзі екі ақ су қалды ғой. Бәрібір ғой. Бәрібір емес, ей. Бопты, бопты. Жарайын ба? Аха. Жарайын ба олай? Жоқ, жарма, төк. Мам, Сразу қатты аш та. мен Әсел Заринаға жара салайын. Жара салсын ба, Зарина? Ма, онда сен жар, Зарина. Давай. Жоқ, Әсел бұны шығарып, мен ана түсін жарамын. Ей, маған екі адам екі Иә. пакет не қылайын. Екі пакет Заринаға. Мен Сразу мен қатты жар, Әселге Әсел. жарам. Қара түс кетті Мен Заринаға. Әселге жарам. Әселге жарам. Мұздай ма, ыстық па? Әселге жарам. Ыстық. Мен Әселге жарам. Әселге жарам. Е, маған жарса, маған, маған. Әселге. Әселге ма? Басынан ұра салсыншы. Қойшы. Жарылмай қалады. Отырсай, Әсел. Қатты. Давай, Амина. О, міне, кетті. Мұздай ма, жылы ма? Ыстық. Бітті ма бәрі? Достар, біз қазір видеоны аяқтайтын боламыз. Ал бізге лайк, комментарий, колокольчик басуды ұмытпаңыздар и подписканы басуды ұмытпаңыздар. Всем пока!